Сәлеметсіздер ме, құрметті 5 сынып білім алушылары. Бұл видеода біз сіздермен математика пәнінен 1-90-дағы екінші жиынтық бағалауымыздың 1-2 нұсқа тапсырмаларына шолу жасайтын боламыз. Әр есептің шығарылу жолына жеке-жеке тоқталамыз және бұл есептердің барлығының қай тақырыпқа байланысты екендігі айтылады. Ол тақырыптарды ұмытып қалғандар видео описаниясында түсіндірілген видеолар тұрады. Сол жерден міндетті түрде бір қайталап алсаңыздар болады. Ал бірінші нұсқаны бастайық. Бірінші нұсқаның бірінші тапсырмасының шарты осындай сандар беріліп тұр. Олардың ішінен біз асын орындайық. Бұл жерде 3-ке еселік болатын сандарды теріп жазуымыз керек екен. 3-ке еселік болады бұл жерде 3 саны, 15 және 45, 75 сандары. Келесі б-сын орындайық. 75-тің бөлгіштері дейді. 75 саны бөлінеді 3-ке, қалдықсыз бөлінеді. 15-ке теріп жазып жатырмыз, 25-ке және 75-тің өзіне қалдықсыз бөлінеді. С. 30-дың бөлгіші 5-тің еселігі болатын санды көрсетіңдер дейді. Демек, 30 саны қалдықсыз бөлінеді 15-ке және 15 5-тің еселігі бола алады. Бірінші тапсырма осымен аяқталды. Екінші тапсырмасын бастайық. 9 метр жібек матасы сатып алынды. Оның құны 9548 теңге болуы мүмкін бе? Жауапты түсіндіріңіз дейді. Демек, 9548-ді біз бөліп көруіміз керек екен 9-ға. Бұл жерде әрине біз бөлінгіштік белгісін қолданамыз. Ол үшін не істейміз? 9-ға бөлінгіштік белгісі берілген санның барлық цифрларын қосып көреміз. Сонымен бұл жерде қараңыздар. 5 пен 4, 9, 9, 18, 18, 8, 26. Шыққан нәтиже егер 26 саны 9-ға бөлінсе, онда бұл санды 9-ға бөлінеді деген қорытындыға келеміз. Бірақ бұл жерде қараңыздар, бізде 2 қалдық қалып қойып тұр 8. Демек 9-ға бөлінбейді. Демек енді сіз теңнің орнына қорытындыңызды жазып қойсаңыз болады. Сұрақ сізде болуы мүмкін бе деген еді. Бөлінбеді, қалдықсыз жоқ деп қоямыз. Екінші тапсырмамыз да аяқталды. Ары қарай үшінші тапсырманы бастайық. Бұл жерде амалдарды орындамай-ақ анықтаңыз дейді. Қосындының бөлінгіштігі және көбейтіндінің бөлінгіштігіне байланысты есептер екен. Қосындыда білесіздер, 2 сандыда міндетті түрде біз 15-ке бөліп көруіміз керек. Баған түрінде тез-тез есептеп көріңіздер және оны дәлелдеп жазу кезінде берілген көшіріп аламыз. 135 қосылған 45. Ары қарай 135-ті баған түрінде 15-ке бөлген кезіңізде неше шықты? Соны қасына көбейтесіз. 15 көбейту, мысалы бұл жерде менде 9 шықты. Қосылған. Ал 45-ті баған түрінде 15-ке бөлетін болсақ, 3 шығады. Тең. Жақша сыртына 15-ті ортақ көбейткішті яғни шығарып, қосынды түрінде жақшаның ішінде 9 бен 3-ті жазып қойдық. Демек, біз 15-ке бөлінетіндігін дәлелдеп көрсетіп қойдық деген сөз. Біріншісі бітті. Енді екіншісі қараңыз. Бұл жерде көбейтінді екен. Көбейтіндінде берілгенін толықтай көшіріп аламыз. 13-ке бөлінетіндігін дәлелдеуіміз керек екен. Тек біреуі бөлінсе жеткілікті. Мысалы қараңыздар, 65 санын баған түрінде 13-ке бөлетін болсам, ол қалдықсыз бөлінеді. Сол кезде 13 көбейту нәтижесі шығады екен 5-ке тең болып. Демек, қасына көбейтіп жазып қоямын. Ары қарай 18-ді де көбейтіп тіркеп жазып қоямын. Демек, біз 13-ке бөлінетіндігін көрсетіп қойдық деген сөз. Дәлелденді. Соңғы тапсырма, 4-ші тапсырма, бізге берілген сандар үшін ең үлкен ортақ бөлгіш және ең кіші ортақ еселікті табуымыз керек екен. Асын бастайық. 63 және 108 сандар үшін ең үлкен ортақ бөлгіш іздеп бастайық. Бұл есептер үшін сіздер бөлгіш еселік табудың екінші тәсілін қолданыңыздар. Ол үшін мен жай көбейткіштерге жіктеймін. 63-ті де 108-ді де алдымен тең деп жазып алатын едік, естеріңізде болса. Одан кейін барып баған түрінде осы түрде яғни жазып аламыз. Ал бастайық. 63-ті 2 деген жай санға бөлінбейді, өйткені тақ сан. Келесі жай санымыз 3. Бөліп көретін болсақ, нәтиже 21, ол да 3-ке бөлінеді. 7 жай сан өзіне бөлеміз. 1. Аяқтадық. Көбейтін түрінде жазып қоятын болсақ, 3-тің квадраты көбейтілген 7.
108-ді бастайық, 2-ге бөлеміз, өйткені жұп сан. Нәтиже 54. 2-ге бөлеміз, 27. 3-ге бөлеміз, 9. Ары қарайда 3-ге бөлеміз, 3, 3, 1. Аяқтадық. Жіктеп, көбейтінді түрінде жазып қояқ. 2-нің квадраты және 3-тің кубы. Ал енді ең үлкен ортақ бөлгіш іздеп жатқан кезде екі жақта да кездескен жай көбейткіштердің астын сызып, олардың кішісін таңдап алатын едік. Демек, 3-тің квадраты кіші, нәтижесі есептесек 9-ға тең екен. Ортақ бөлгіш тауып қойдық. Ары қарай енді ортақ еселік табайық. 63 пен 108-ге. Осы жіктегенімізді қолданамыз. Қараңыздар, еселік табу кезінде алдымен кішісінен бастаймыз. Бұл жерде кездесті 2-нің квадраты, одан кейін 3-тің квадраты мен кубы, үлкенін таңдаймыз. Демек, кубын және 7-ні де көбейтіп жазып қоямыз. Сонымен есептейтін болсақ, бұл жерде 2-нің квадраты 4, 3-тің кубы 27, көбейтілген 7, бірден тез баған түрінде есептеп жібересіздер. Мәні 756-ға тең екен. Демек, біз асын толықтай бөлгіште еселікте тауып аяқтадық. Жалғастырамыз. Дәл осы есептің б-сы біз ең үлкен ортақ бөлгіш табуымыз керек екен. Берілген 3 санға, олар 48, 56 және 72. Демек, 3 санымызды да алдымен тең деп жазып алайық. Көбейткіштерге жіктейміз екінші тәсіл арқылы. Бағандарында жазып алдық. Бастайық 48-ді. 2-ге бөлеміз, болады 24. 2-ге бөлеміз, болады 12. 2-ге бөлеміз, болады 6. Тағды 2-ге бөлеміз, нәтижесі 3-ге тең. 3 жай сан өзіне бөлеміз, 1-ге тең болды. Аяқтадық. Дәреже түрінде жазып қояқ. 2-нің 4-ші дәрежесі көбейтілген 3. 56-ны бастайық. 2-ге бөлеміз, жұп сан, болады 28. Тағды 2-ге бөлеміз, 14. 2-ге бөлеміз 7, ол жай сан, өзіне бөлеміз 1. Аяқтадық. Дәреже түрінде жазатын болсақ, 2-нің кубы көбейтілген 7. 72-ні жазатын болсақ, 2-ге бөлеміз 36, тағы да 2-ге бөлеміз 18, 2-ге бөлеміз 9, 3-ге бөлінеді, нәтижесі 3-ге тең, 3 жай сан, өзіне бөлеміз, мәні 1-ге тең. Аяқтадық. Дәреже түрінде жазып қоятын болсақ, 2-нің кубы көбейтілген 3-тің квадраты. Ең үлкен ортақ бөлгіш тауып жатқан кезімізде үшеуінде де кездесетін санның астын сызамыз және солардың арасындағы ең кішкентайын таңдаймыз. Демек, бұл жерде 2-нің кубы болады екен. Есептейтін болсақ, мәні 8-ге тең. Берілген 3 сан үшінде ең үлкен ортақ бөлгіш болады екен 8 саны. Ары қарай енді ең кіші ортақ еселік іздейміз. Сол 48, 56, 72 сандары үшін дәл осы жіктегенімізді қолданамыз. Еселік іздеу барысында тек таңдап алуда мұқият болыңыздар. 2 барлығында кездесіп тұр. Үлкенін таңдаймыз. 2-нің 4 дәрежесі. Сонымен қатар 3 көбейткішке жіктеген кезінде 2 рет кездесіп тұр. Міне, үлкенін таңдайық. 3-тің квадраты және 7-ні де қалдырмай жазып қоямыз көбейтіп. Ал бұны есептейтін болсақ, 16 көбейтілген 9 көбейтілген 7 тең болады екен 1008 санына. Біз берілген 3 сан үшінде ортақ бөлгіште еселікте тауып біттік деген сөз. 4-ші тапсырманы толықтай аяқтадық деген сөз. Осымен құрметті бөлім алушылар, бірінші нұсқаның толықтай 4 тапсырмасын қарастырып біттік. Сұрақтарыңыз бар болса, комментарийге жазсаңыздар болады. Ары қарай екінші нұсқаны қарастырып бастайық. Екінші нұсқаның бірінші тапсырмасы, бұл жерде берілген сандардың ішінен асы 5-ке еселік болатындарын теріп жазуымыз керек екен. 5-ке еселік болады 25 саны, 60 саны және 120 деген сандар. Б. 60-тың бөлгіштерін жазуымыз керек екен. 60 3-ке бөлінеді, 12-ке де бөлінеді және 60 өзіне қалдықсыз бөлінеді. Жаздық. С. 36 санының бөлгіші 4-тің еселігі болатын санды көрсетіңдер дейді. 36-ның бөлгіш 4-тің еселігі ол 12 саны. Ары қарай екінші тапсырманы бастайық.
Дүкеннен құндары бірдей 3 дана шаң сорғыш сатып алынды дейді. Оған 75.800 теңге төлеуі мүмкін бе? Жауапты түсіндіріңіз дейді. 75.800-ді біз бөлуіміз керек болып тұр. 3-ке деген сөз, е? Енді 3-ке бөлінгіштік белгісін қолданамыз әрине. Ол үшін цифрларын бір-біріне қосып шығайық. 0-ді қосудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Енді сонда да жазып қояйын. Сіздерге түсінікті болу үшін. Сонымен мәні бұл жерде 7-ге 5 12, 8-ді қоссақ 20. Ал енді осы 20 санымыз 3-ке бөліне ма? Бөлінбейді. Бұл жерде 6 қалдық қалып қойып тұр. Қорытынды жоқ деп жазып қоямыз. Келесі тапсырма. Амалдарды орындамай-ақ анықтаңыз дейді. Қосындының бөлінгіштігі және көбейтіндінің бөлінгіштігі. Қосындыда білесіздер, екі санды да міндетті түрде баған түрінде берілген санға бөлінетіндігін тексеруіміз керек. Енді мен бұл жерде 140-ты бірден есептейтін болсам, 14-ке бөлген кезімде 10 шығады, ал 42-ні 14-ке бөлсем, нәтиже 3 шығады. Қасына көбейтіп жазып қойдым 14-тің, және ол 14 санын ортақ көбейткіш ретінде жақша сыртына шығарып, ішінде қосынды түрінде 10 және 3 сандары тұрады. Жақшаны жабамыз. Бұл жерде біз 14-ке бөлінетіндігін көрсетіп жазып қойдық деген сөз. Осы көбейтіндінің 19-ға бөлінетіндігін тексеруіміз керек екен. Ең болмағанда біреуі бөлінсе, демек қорытынды бірден айтсақ болады, бөлінеді деп. 38 саны бөлінеді 19-ға, демек 15 қасында жазылып тұрады. Көбейту 19 көбейтілген 38-ді бөлетін болсақ 19-ға 2. Көбейтін түрінде жазып қойдық. Міне 19 көрініп тұр. Ол деген сөз біз бөлінетіндігін көрсетіп қойдық деген сөз. Қасына сіздер бірінші нұсқада да ескеріңіздер, қорытындыңызды жазып қойсаңыз болады. Бөліне ме деп сұрап тұр. Я деген қорытынды жауабыңызды жазып қоюды ұмытпаңыздар. Соңғы 4-ші тапсырмаға жеттік. Берілген сандардың ең үлкен ортақ бөлгішін, ең кіші ортақ еселігін табыңдар дейді. Асы бастайық. Бізде берілген сан екеу екен. Оларға ең үлкен ортақ бөлгіш іздеп бастайық. Яғни 72 мен 54 үшін тең болады. Екінші тәсілді қолданамыз. 72 тең 54 тең деп жазып қояйын. Көбейткішке жіктеп алайық. 72 бағанын сызамыз және 54 баған сызылды. 72-ні бастайық, 2-ке бөлеміз, өткені жұп сан, нәтиже 36, тағы да 2-ке бөлеміз, 18, 2-ке бөлетін болсақ 9, 9-ды бөлеміз 3-ке, ары қарай 3 саны шығады, ол жай сан, өзіне бөлеміз 1, аяқтадық деген сөз. Сонымен көбейтінді түрінде жазатын болсақ, 2-ның кубы көбейтілген 3-тің квадраты. 54-ті бастайық, 2-ке бөлеміз 27, 3-ке бөлеміз 9, 3, 3, 3, 1. Аяқтадық. Демек 2 көбейтілген 3-тің кубы. Ең үлкен ортақ бөлгіш іздеп жатқан кезімізде екі жақта да бар көбейтінділердің астын сызып аламыз. Екі жақта да 2 бар. Оның кішісін таңдаймыз. 2 көбейтілген. Сонымен қатар 3-те жай көбейткіштердің екеуінде де тұр. Демек кішісін таңдайық. 3-тің квадраты. Сонымен 2 көбейтілген 3-тің квадраты 9-ға тең, есептесек мәні 18 болады екен. Ары қарай осы берілген 2 сан үшін ең кіші ортақ еселік іздеп бастаймыз. Яғни 72 мен 54 үшін дәл осы көбейткішке жіктегенімізді қолданамыз. Таңдау кезінде үлкенін таңдаймыз. 2-ның кубын және 3-тің де куб дәрежесін таңдаймыз. Есептейтін болсақ 8 көбейтілген 27 мәні тең болады екен 216 санына. Берілген 2 сан үшін ең үлкен ортақ бөлгіш, ең кіші ортақ еселік тауып біттік. Демек асы аяқталды. Ары қарай б-сын есептеп жалғастырайық. Біз ең үлкен ортақ бөлгіш табуымыз керек екен. 3 санға, олар 36, 60 және 90 сандары тең. Екінші тәсіл арқылы 36 тең деп жазып, 60 тең деп жазып, 90 тең деп жазып, оларды берілген құрама сандарды, яғни жай көбейткіштерге жіктейміз. 36-ны бастайық, 2-ке бөлеміз, 18, 10-ы 2-ке бөлетін болсақ 9, 3-ке бөлеміз, нәтиже 3
жай сан ол өзіне бөлдік 1 болды. Демек жазамыз 2-нің квадраты көбейтілген 3-тің квадраты. 60-ты бастайық. 2 30, 2 15, 3-ке бөлеміз 5, ол жай сан, өзіне бөлеміз 1. Аяқтадық. Жазатын болсақ 2-нің квадраты көбейтілген 3 және 5. 90-ды бастаймыз. 2-ке бөлеміз 45, 3-ке бөлеміз 15, тағы да 3-ке 5, жай сан ол, аяқтадық. Көбейтінді түрінде жазатын болсақ 2 көбейтілген 3-тің квадраты және қасында 5 көбейтіледі. Ең үлкен ортақ бөлгіш іздеу барысында үшеуінде де кездесіп тұрған көбейтіндінің астын сызамыз және арасындағы ең кішісін таңдаймыз. Демек 2-ні таңдап алдық. Сонымен қатар бұл жерде 3 деген көбейткіште кездесіп тұр. Олардың арасында ең кішісі 3-тің өзі болып тұр. Демек нәтиже 6-ға тең екен. Ары қарай енді осы берілген 3 сан үшін ең кіші ортақ еселік іздейміз. 36, 60, 90 үшін осы көбейткішке жіктегенімізді қолданайық. Тек таңдау кезінде мұқият болыңыздар. 2 квадраты таңдалады, 3-тің де квадраты таңдалады. Сонымен қатар қасына міндетті түрде 5-ті де қалдырмай көбейтіп жазамыз. Мәні тең болады екен 180-ге. 3 сан үшін де ортақ бөлгіш, ортақ еселік тауып аяқтадық. Осымен құрметті білім алушылар, екінші нұсқаның да барлық 4 есебіне шолу жасап біттік. Сіздерге түсінікті болды деп ойлаймын. Әлі де сұрақтарыңыз бар болса комментарийге жазыңыздар. Міндетті түрде жауап беріледі. Тақырыптарды қайталап, дайындықтарыңызды шыңдап келіңіздер. Барлықтарыңызға сәттілік.